бүгін халықаралық антиядролық невада семей қозғалысының құрылғанына 30 жыл толып отыр 1989 28 жылы 28 ақпанда алматыдағы жазушылар одағы үйінің алдында митинг өтіп ядролық жарылыстарды тоқтатуға бағытталған қозғалыс пайда болды қазақстандағы тұңғыш үкіметтік емес ұйымға белгілі қазақ ақыны дипломат қоғам қайраткері Олжа сүлейменов жетекшілік етті сол кездегі орталықтың озбыр саясатына қарсы тұру оңай болған жоқ қозғалысты еліміздің 2 миллионнан астам тұрғыны қолдап күрес тоқтаусыз жүрді қазақстан басшысы нұрсұлтан назарбаев 1991 жылы 29 тамызда қырық жыл халықты қан қақсатқан семей полигонын жабу жөніндегі тарихи жарылыққа қол қойды осылайша қазақстан әлемде тұңғыш шірет өз еркімен ядролық қарудан бас тартып өзге елдерге үлгі болды ал біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы 2009 жылы қазақстанның бастамасын қолдап 29 тамызды дүниежүзілік ядролық сынақтарға қарсы іс қимыл күні деп жариялады что наша победа будет триумфальной. біздің жеңістеріміз әлі алда екеніне толық сенімдімін өкінішке қарай әлемде әлі де ядролық қару еленіп, сынақ алаңдарын пайдаланып отырған елдер баршылық біздің мақсат айқын ол күлді әлемді ядролық қорқыныштан азат ету елбасы ұлт көшбасшысы нұрсұлтан назарбаев пен қазақстан халқы бейбітшілік үшін күресті жалғастыра береді